таксишінің әңгімесі немесе біздің ауылға аусыл таралды. қамшы сүйетін шабанаттай жүргенінен тұрғаны көп алматы қостанай пойызы сүйретіліп келіп отар станциясына тоқтағанда сағат тілі екіге ек артқан еді шаңқай түс күн күйіп тұр елдің бәрі терезесін қараңғылап алып ұйықтап жатқанға ұқсайды тек вокзал маңында тіршілік байқалады ағаш көлеңкесінде үйіздеген бұзаулармен қабаттасып екі көлік қаңтарылып тұр екен есіктерінен сырыған төрт сирақ шығып жатыр бірден таныдым жеке көлігімен жолаушы тасып күнелтетін таксишілер қалалық жерде алдыңнан жүгіріп шығып жүгінгі дейін көтеріпжікжапар жүг жаппар болушық бұларда ондай жоқ менен басқа кімге отырасың дегендей қанненқұйқ деді тегін апарып тастайтындай біреуі ұйқыдан оятқан мені ңрамйақтдеді екі көзін қайта жұмды артынша жатқан күй бір керіліп алып көлігінен шықты қасында әйелім барын көре сала жалма ақтарлып кеткен ышқырын салып ретке елдерді. Кеттік. шағаммен ескі жигулиге мінгестік. көлік жүргізушісі танауының ішіндегі тал терегі көрініп тұратын келте мұрын екен жасы қырықтың бел ордасында сірә өзі әңгімешіл болып шықты отардан ұзамай жатып ақ кім екенімізді қайда баратынымызды тіпті руыма дейін сұрап алды Өзінде таныстырып көлігін мақтап та үлгердіаыншы жылы байғұс жолда қалдырған жоқ балаларым басқасын әперейік деді өзім көнбей отырмын бұл маған велосипед секілді бұзылған жерінде өзім жөндеймі де жүре беремін деп қоядысексен алыншы жылғы жигули бұрын менің әкемде де болып еді соны тепеңдетіп жүріп бәрімізді осы әлетке жеткізді Ойымы сары шоқамен алматыға тартып бара жатқан балалық шағым оралды көзім ұлыма түсті ол да далада бір қимасы қалып бара жатқандай қарағыштап көлік терезесіне жабысып алыпты отардың жолымен қордайға қарай жүйткіп барамыз артымызда кенен атамыз қоныс қылған мәтібұлақ доланқара тауның сұлбасы байқалады алдымызда алатаудың соңғы сілемдерінің бірі қоңыр төбе көсіліп жатыр мынау сафлор зығыр деді таксиші кенен ауылына тақаған тұста сол жаққа қарай егін шошаң еткізіп. Е, болса болар деп, Е көңіл жақпастықпен егін сілтеген жаққа көз қиығымды бір тастадым. Қытайлар егіп жатыр. жаңағы жаққа жалт қарағанымды өзім де байқамай қалдым таксиші де менің жамбасыма жуалды шаншы алған адамдай шошып түскенімнен рахат алғандай бір ырғалып алып әңгімесін жалғастырды биылғы қуаңшылықты жаңбыр жаумағал айдан асқан айтып жатыр менің екі көзім сап сары болған зығыр алқабында басында жалғыз шошала қарауытады адам көрінбейді әуелгіде пайдаланған болу керек бұрын біз балжанка деп атайтын суару құрылғыларын алқап сыртына шығарып тастапты енді әңгімеге мен қозғау салдым гектар болады мына жер жүзден асады ау біздің ауылдың жігіттері келіп жұмыс істейді бұрын бос жататын тікен басып қытайларың мықты жұдырықтай тас қалдырмай теріп тазалапты қашаннан бастады игеруді биыл көктемде келді ғой бұлар әлгі қытайға жалға беріледі деген жер ме таксиші көзін аларта бір қарап алды да біз қайдан білейік деп түнкетті. Әйтеуір көктемнен бастап осы маңды иектеп алды ғой елдің айтуынша арендаға алған көрінеді зығыр дегенің қып қызыл ақша екен әрі ешқандай күтімді қажет етпейді басында көгеріп көктегенше суарасың болды күзге дейін сарғайып тұра береді суды да қажет етпейді әрі бұған мал жоламайды екен тікеннен қашып деп таксистім құдды осы зығырды өзі еккендей меншіктеп сөйлеп зырылдатып барады бұл аймақта қытайлар бұдан басқа тағы біраз жерлерді алып игеріп жатқан шығар дедім сұр, ой оысын білмедім деп шорт әңгімесін бөле бергенді жақтырмайтын мен сөйлеймін тыңданың адам секілді бұл кезде 86-шы жылғы жигули де жүйіткіп отырып зығыр алқабының тұсынан өтіп кеткен еді бірақ менің ойым әлі сол жақта қалған секілді соны байқағандай серігім ақыры қытай туралы сұрап қоймадың ғой мен саған бір әңгіме айтайын деп қайтадан сөзге шақырды жаңағы менің қасымда тұрған аты талғат. расында ол тұрған жоқ жатқан болатын иә дедім оның түрін көрмесем де мен барғанда тырайып жатсы жатса көрейін. сол талғат қысы жазы таксовать етеді мен тек жер қарайғанда ғана шығамын қордайдың перевала басыны деп таксист әңгімені әрден қозғады шамасы наурыздың басында болу керек жерден қар кетпеген кез талғат қу күндегідей клиент жинап тұрса пойыздан бір қытайлық түседі өзі орысша біледі екен мені таразға барып келесің арлы берлі жолына жиырма мың теңге беремін дейді бірақ менен басқа ешкімді алмайсың депті жиырма дегенде жан бар ма бірден келіседі бірақ қордайдан аса салақ әлгі қытай қырық елу шақырым сайын тоқтатып шабаданын көтеріп ағаштың арасына кіріп кетеді екен осылайша таразға дейін бірнеше мәрте аялдама жасап қас қарая бір ақ жетеді әлгі қытай таразда бір фирмаға кіреді он минуттан соң қайта шығады шаруам бітті енді отарға қайта апарып сал дейді Әкелет келесілген ақшасын санап тұрып қытайлық енді бір айдан соң қайта келетінін айтады тағы да таразға бармақшы екен қойшы әйтеуір талғат келіседі ішкі әскерде служить еткен қой емес пе бірден күдіктенеді ертесіне ақ бізге жеткізеді ол күдігін бәріміз ойласа келіп бұл шпион шығар деп ұйғардық осындағы учасковыйға айттық ол ауданға жеткізген болу керек арада бірер күн өткенде талғатты ауданға шақыртыпты деп естігенбіз осы кезде әңгімем мынаған қалай әсер етіп отыр дегендей таксист маған бір қарап алды үзілген жерден қайта жалғады ақыры не керек уәделі мерзімде қытайлық жолаушы келді талғат оны күтіп алып тараз қайдасың деп мерседесімен тартып отырды соңынан бір көлікке кептеліп мініп полицейлер түсті өткен жолғыдай тағы да тоқтап ағаштың арасына кіріп қайта шығып келе жатқанда ұстайды ғой әлгіні. Әлгін жүргендеші? үрдаусы оқы шығып кетті менде сасқанымнан нете жүр екен деппін бәрі бір жұдырықтай салафан қапшыққа салынған кене әлгі қытайлық соларды ағаштардың арасына тастап жүр бұл сөзді айтқанда таксишінің көзі шақырайып мойын тамырлары білеуленіп кетті содан ары не болды деймін шайға қанбай қалған адамдай әңгімеге құныға түсіп Не болушыд? еді ол ұстап әкетті ал біздің аймақта мал аурулары өршіді Ау, сұл мен бір бүрцелез деген пәле боп жабысты деп таксиші әлдекімге ызаланғандай көлігінің газын гүжілдетіп бір бір басып жіберді бұл кезде бізде ауылға таяп қалған едік 86 жылғы жигули есіктің алдына тоқтаған кезде күн төбеден ауып бара жатқан еді таксиші жолақысын алып келген ізімен кері қайтты бірақ ол мен оның әңгімесі көңілімнен кетер емес біздің ауылда аусылдың азуына қыстың көзі қырауда ілгіпті Бағуатты бір байдың қорасындағы жүз сиыры кетіпті он шақты 5-6 сиырынан айырылғандар жетіп артылады қазір жайлаудағы жұрттың малы қырылып жатыр деді әкем шай үстінде мен әлгі таксишіден естіген әңгімемді айттым әкем қолын бір сілтеді өзімізден бәрі дер кезінде малды дәрілемейміз оның үстіне өзімізді құрып қалғандай қырғыз бен ташкентнің базарынан мал тасимыз солардан жұғып жатыр талай жыл мал доғдыры болып істеген әкемнің сөзі мен ауыл шаруашылығы министрлігінің сөзі бір жерден шығатын секілді ресми мәлімет деген осы дегенмен маған жолда естіген бейресми деректе таксишінің әңгімесінде бір шындық бар секілді көрінді де тұрды естіген жалған болар көргеніңді айт демеуші ме бұ жолы демал салып ауылға барғандағы алғашқы естігенімді айттым не де болса өтірік шынын айда есболат Оқыған қуат ахметжан